Павлодар облысында ауыл тұрғындары өзеннен арбалап су тасып ішіп отыр. 21-ші ғасырда мұндай бар дегенге ешкім сенбес, бірақ шындық осы. Өркениеттен тыс қалған елді мекенде бірде бір әлеуметтік нысан жоқ. Тұрғындар саны 50-ге жетпейтіндіктен құбыр тартуға қаражат та қарастырылмаған. Елеусіз қалған елді мекенге аймақтағы тілшіміз Есенбек Санатұлы барып қайтты. Май ауданындағы Жаңа Тілек ауылында небәрі 9 түтін бар. Тұрғындар саны 50-ге жетпейді. Негізгі күнкөрістері мал шаруашылығы. Кезінде бастауыш мектебі клубы бар Таптұйнақта елді мекен болған. Қазір болашағы жоқ ауылдар санатында. Бұл ауыл енді бір кезде жақсы ауыл болған. Үлкен ауыл болды. Әжептәуір. Одан кейін өзі тозғанда жапшын кейін кетіп қалды деуге болады. Ел ыдырап көше бастады, жұмыс жоқ. Шағын ауыл әлеуметтік нысандардан жұрдай. Ең соңғы болып клубтың да жабылып қалғанына 3 жыл болды. Ғимараты бүлініп барады. Атқамінерлер бұл жаққа ат ізін де салмайды. Өйткені жолда жоқ. Қыста қар жауса қар басып қалады. Жазда жаңбыр жауғанда батпақ боп осы қатынасқа қиын болады осы ауыл тұрғындарына. Скорый не кіре алмайды. Сол жағдай. Мұндағы жұрт бәріне де төзеді. Тек ең қинайтыны су мәселесі. Міне біздің ішіп жатқан су осы. Біз де ішеміз, мал да ішеді. Сапасы туралы білмейміз ешкім. Әйтеуір ағын су болғаннан кейін алып ішіп жатырмыз, басқа ішетін суы жоқ. Егер су проблемасы болмағанда ауылдан ешкім көшпес еді. Қалғандары ата жұрттарын тастап кеткісі жоқ. Ауылдықтарды асырап отырған жалғыз тіршілік нәрі осы Ақсу өзені. Адамы да малы да осыдан су тұтынады. Қыста мұзды ойып су алатын болса, жазда шелектеп, бөскелеп су тасып ішеді. 3 жыл бұрын Май ауданы топтық су құбырына қосылып, жол бойындағы елді мекендерге тіршілік нәрі тартылған. Жаңа Тілек сырт қалып қойды. Жан басы 50-ге толмайтындықтан бюджеттен қаражат қарастырылмаған. Сондықтан қолдан келер қайран жоқ дейді. Жаңа Тілек ауылына дейін судың құбыры ауылына дейін емес, соның мына трасса бойынша жол бойында су құбыры бар. Ол жерде ана гидрант, кран бәрі тұр. Жалғай салуға болады. Бірақ та ұзындығы 3,5 километр. Ол бір сыпыра қаражат. Ол енді бюджеттен біз ақша бөліп бере алмаймыз оған, өкінішке орай. Павлодар облыстық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының дерегінше ауыл халқының 95% таза ауыз сумен жабдықталған. Алайда Жаңа Тілек секілді елді мекендерді көргенде цифрларға сену қиын. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес, Павлодар облысы.